Бүгінгі Алтын Қордың 7-ші шығарылымы «Қан мен тер» фильміне арналмақ. Аталмыш туынды 1978 жылы таспаланған болатын. Оған дейін роман ретінде жарық көргені мәлім. Сонымен бірге сахналанған спектаклі де жоқ емес. Тарихи шығарманы сценарийге бейімдеп жазған Андрей Кончаловский және Родион Тюрин. Ал парақ бетіндегі мәтінді камераға бейнелеген қос режиссер Әзірбайжан Мамбетов пен Юрий Мастюгин. Әзірбайжан Мамбетов кинорежиссер емес қой. Ол мықты режиссер, бірақ театральный режиссер қой, сөздің шынды керек қой. Кинода да деуге болады, бірақ теледидарда жұмыс істеді ол. Содан кейін кинода біздің ең үлкен бастығымыз болды. Генеральный директор киностудии, содан кейін первый зам Госкино Казахской ССР, керемет жақсы адам еді. Әзірбайжан Мамбетов деген. Кино деген жарықтық өзі әуейі өнер қой, тартып тұрады, актерлардың бәрін тартып тұрады. Сол жағынан қараған кезде әжекең осы қан мен терге үлкен жауапкершілікпен келді деп ойлаймын. Өйткені өз алдында театрда қан мен терді қойған спектакль ретінде, енді оны экранға ауыстыру тұсында көп қиналғанында түсінемін мен. Қасында Юрий Матвеевич Мастюгин болып, ол кино тілімен жұмыс істегенде, бұл кісі театр тілімен, екеуінің бір сөзге келіп ұрсып қалғанын мен көрген жоқпын. Мастюгин Юрий Матвеевич таза шынайы киноның профессионал режиссері болатын. Сондықтан мына кадрды ұйымдастыру жағынан келгенде өте көп ұйымдастырушылық мәселе болды. Мен оны алғаш көруім, таң қалып, таңдайымға аузыма аңқиып қарап тұратын. Әжекең актерлармен қатты жұмыс істей алатын, тереңдікпен үлкен образ жасауды ойлайтын, тек түрмен ғана, киіммен ғана шыға салатын рөлдер емес, қазіргідей болып жатқандай. Но где ж твои колодцы? Где вода? Ты сейчас у меня заговоришь, сволочь. Зачем же так грубо, господин полковник? Вы уж помолчите, поручик. Так сыр! Так сыр! Так сыр! Мурза не обманывает вас. Это рыбачий аул. Здесь много, много было колодцев. Врешь, подлец. Менімен көп жұмыс істеді, жұмыс істемеді, айта алмаймын әрине. Бірақ көбіне маған, мен де қамшы салдырмадым ғой деп ойлаймын. Өйткені үндемей тұратын көбіне көп. Менің Тәңірбергенді кейіптеуіме ол кісі менің ойым айтады енді. Өте риза болды ғой деп ойлаймын. Өйткені арқамнан қағып, онша көп мақтаған да жоқ, бірақ көп ұрысқан да жоқ. Екеуміз іштей үнсіз түсініп жүрдік қой деп ойлаймын. Мастюгин маған бір хат жазды Москвадан. Тұңғышбай, мен сізді жақсы көріп қалдым. Бұл фильмде сіз өте жақсы болып шықтыңыз. Енді сіз алдағы өміріңізді ойлаңыз. Бұл фильмде сіз өзіңіздің бұрын білмейтін, көрмейтін азаматтық деңгейіңізбен көтеріле алдыңыз. Ендігі кезде сіз суреткерлік пәтікпенен үлкен-үлкен рөл жасауға дайындалыңыз. Мен сізге ризамын деп хат жазып едім. Өз заманда көпшілік көңілінен шыққан картина бүгінде сұранысқа ие ме? Қаншалықты жиі насихатталып жүр? Қан мен терді оқыдық. Енді осы кино болып шығыпты, көрейік. Мынау жақсы екен деп, мына жерін былай келтіріпті деп айтып жатқан кісілерді құлағымыз естіді. Енді кино болғаннан кейін кино ол синтездік өнер. Осы жағынан келгенде қан мен тер меніңше жаман фильм емес. Оны біздің мына 21-ші ғасырдағы жас ұрпаққа қайта көрсетуіміз керек. Дыбысталуында, басқа бір техникалық жағдайларында ескеріп қалған тұстары болуы мүмкін. Соны жөндеп теледидардан болсын, кинотеатрлардан болсын, қазақ және орыс тілінде көрсетсе ешқандай да ұтылмас едік. Кончаловский 900 беттік романнан 90 беттік сценарий жазып шықты. Және бұндағы ең қиындық 3 томдық кітапты 3 сағаттық фильмге айналдыру өте қиын шын мәнінде. Бұл жердегі фильмнің ең бір үздік шыққанының тағы бір себебі ол Әбдіжәміл аға бүтін түсірілім барысында, сценарийдің жазылу барысында барлығында өзі атсалысып қарап отырды. Әдетте жазушыларда ондай қабілет жетіспей жатады. Кейіпкерлердің мінез-құлқының
ашылуына көптеген көмегін тигізіп, енді бәрібір өзі ойлап тапқан жазған адамға жақын ғой ол кейіпкерлер, бейнелер. Сондықтан да осылай атсалысып, фильмге бір кісі де көмегін тигізді. Алайда фильм жарық көргеннен соң киногерді киноның сюжеттік желісін жартылай театрландырып жіберген деп қатаң сынаған. Бұл картинаның бір ұтылған сәтсіз тұсы болса керек. Театр режиссерінің саласы бәрібір театр режиссерінің саласы болып қалады. Актерлық ойын өте үздік әрине. Бұл жерден Дұрыс Ноғайбаев, Тұңғышбай Жаманқұлов, Гүлмира Шойбековалар, Әнуар Молдабековтар ойнап жатқаннан кейін әлбетте актерлық ойын жоғары. Дегенмен де театрға тән кейбір пафостар бар, эмоцияға беріліп кеткен жерлері бір кішкене шындықтан алысырақ көрсетеді. Кейде бір телеспектакль көріп жатқандай әсер беретін тұстары да бар осы тұрғысынан. Бұл әрине режиссердан кеткен мүмкін қателік, мүмкін өз тарапынан артықшылық деп бағалайтын шығар. Хан мен Тердің экрандалында бір театрлық белгілер болды. Кісілер жаңа топтық көріністер, баталдық көріністер. Баталдық көріністеріміз дегеніміз соғыс көріністері. Сол сонан адамдардың шөлейтте келе жатқаны, көшіп келе жатуы, ауылдағы арпалыстар. Бұның бәрі кітапқа қарағанда жедел өтіп жатады кейде. Үш кітаптан тұратын трилогия дейміз ғой енді, соның бүкіл оқиғасын, фабулаларын, жекелеген сюжеттерін бір фильмге сыйғызу мүмкін емес. Және оңай да шару емес. Алапат төңкеріс пен сұрапыл соғыс көрініс табатын картина қазақ халқының тарихи қиын қыстау кезеңдегі өмірін қамтиды. Фильмде Еламан, Ақбала, Тәңірберген арасындағы оқиға және Қызылдар әскері басты арқау болады. 1916 жылы мына маусым жарлығы болды. Николай патшаның сол кездегі мына орыс еместен басқа бұратана халықтардан майданның қара жұмысын әскер алып, өйткені ол кезде бірінші дүниежүзілік соғыс жүріп жатты ғой. Соған байланысты мына Еламан да оның інісі Арай да майданға барады. Інісі қаза болады аурудан. Майданда жүргенде де басқа ұлттардан қорлық көргенін көрсетеді. Майданда жаңа Мильгаузен деген көз ашық большевикпен дос болып келеді. Шалқарға барған кезде сол Мильгаузенмен дос болып жүріп, екеуінің арасында тағы да түсініспеушілік пайда болады. Түсініспеушілік жаңағы нәсілдік кемсітушіліктен шығады. Мильгаузен бір ашуланып тұрған кезінде Еламанға сен азиатсың, жаңа калвитсің деген сияқты сөздер дейді. Соған шыдамай екеуі төбелеседі де кетіп қалады. Демек, бұларда жазушы тек ақтарған емес, қызылдардың өзінің ішінде де мына отаршыл пиғылдағы өктем психологиядағы адамдардың барын көрсетеді. Және сонымен өзінің ұлттық мүддесінде қорғауға тырысып жүреді. Ең соңында оның Федоровты өлтірді ғой. Сол Федоровтың баласы ақ гвардияшы болып кеткен, соның қоласына түсіп, сонымен бір жанасқан кезінде ол Еламанды қылышпен шауып өлтіреді. Міне оқиға өзі негізгі фабуласы осындай. Если можешь. Мына белгілі классикалық әдебиетте орын алған махаббаттағы үш таған да осында бар. Үш таған. Екі еркек, бір әйел, немесе бір әйел екі еркек болып келеді ғой көбіне махаббатта. Соған таласып жатады, түсініспеушілік болып жатады. Бұл жерде орталық махаббаттың нысаны Ақбала деген жаңағы Еламанның келіншегі, Еламанның өзі, екінші жағында Тәңірберген деген бай. Сонымен көңіл қосып қояды Ақбала. Одан барақат таппай, тентіреп баласын өзінің төркініне тастап, тағы да қаңғып кетеді Ақбала. Ақбаланың трагедиясы үлкен. 1 сағат 36 минуттық фильмді түсірген Әзірбайжан Мәмбетов пен Юрий Мастюгиннің еңбегі бүгінде ақталмай жатқан жоқ. Лентада қолданған әдіс-тәсілдеріне тәнті болып, режиссерлік шешімдерін жоғары бағалаған киномамандардың бірі Айдана Аламан. Режиссердің ең бір ұтқыр шешімдері ретінде мынаны айтуға болады. Бұл жерде режиссер детальдарды өте жақсы ойната білген. Мысалы, бесіктің өртенуі. Қызылдар келіп ауылды қырып кеткен кезде барлық соғыс, қырғын, кемпір шалдар жүгіріп жүр, төбелес, соғыс басталды. Бұл жерде бір ғана деталь арқылы көрсетеді, бесік құлап барып өртенеді. Ал бесік өртенді, ол ауылдың бытшыты шықты, ауыл күйреді деген сөз. Тағы бір кезде Еламан сотталып келіп еліне оралады ауылына. Сол кезде Ақбала енді ол тұтатқан отты өшіріп басқа біреуге тұрмысқа шығып кетті ғой. Сол кезде Еламан келе жатыр, шаңырақ, сынған шаңырақты көрсетеді. Ол енді сенің шаңырағыңның шаруасы бітті деген сөзді осы бір деталь арқылы көрсетеді. Сол жағынан режиссердің шешімдерін жоғары бағалауға болады.
Құдай сақтасын, мен ондай эрудированный, ондай ақылды, ондай дарынды адамды білмеймін, көрген жоқым. Сосын өзінің көмекшілеріне 100% жетсенетін. Біз ананында, мынанында сұрап ақылдасамыз ғой. Сол кезде сендер маған жасаңдаршы, созыңын көрсетіндер, мен көрейін деп. Сөйтіп, и сонда ой, ғажап, осы менің жолымда, менің өмірімде, менің жұмысымда кездескен адамдан біреуін мен жаман сөз айта алмаймын. Түсірілім тобындағылардың көбі жастайынан жетімдіктің дәмін татып, өмірдің тұщысынан көрі ащысын көп тартқан тұлғалар. Дегенмен ерке емес, есті болып өскен олар, шеттерінен дарынды, әрі талантты. Сондай азаматтардың бірі Қан мен тер фильмінің дыбыс операторы Қадыр Қосаев. Ақсақал 1978 жылы жарыққа шыққан картинаның қайда және қалай таспаланғанын бүкпесіз баяндап берді. Жазғы натурадан бастадық, жазғы натурадан 77 жылы. Енді әлгі подготовительный период бітті ғой, содан кейін киносъемочный период басталғанда осы Алматыдан 100 шақырым жерде бір Суықтөбе деген жер бар. Мына Бішкекке, Ташкентке баратын жолда Самсы деген, Тарғап деген жерлер, олар сол ауылдардың бәрінен өтесіз, ешқандай ауыл ештеңе жоқ. Түгел үлкен ауыл бәрі кигізу. Тіпті 20 шақты кигіз үй десем, мүмкін қателеспейсің, бірақ экранда кигізді көрінуі мүмкін, кейде көрінбеуі мүмкін. А ол кигіз үйлерде группа тұрды, группа. Маңайдағы ауылдардың адам ғой көбісі. Бәріне айтады, атпен келесіңдер. Несің жаяу, не жоқ, атпен қана көбінесе. Балықшылар енді жаяу, енді балықшылар. Бірақ оларға жақсы киім киіндірмейді көбінесе. Нашарлау киім киіндіреді. Кейбіреулер тіпті ауылға кетіп қалады. О, съемка бітті дегенде шешінбей нетпей қажып кетеді, артынан бәрібір оларға не ғой, ақша төлейді ғой. Сол кезде ғана киімді қайтардың ба, қайтарай, содан кейін ақшасын аласың. Алматы облысының Шиен деген ауылында көбіне түсірілді. Таудың бөктері әдемі жер, машинаның ізі бармаған жерге барамыз ғой. Кино барған жерге, кино түсірілген жерге шөп шықпайды деген әзіл бар. Өйткені сол жерде таптап кетеміз ғой бәрін. Үрі-үрі жылқы, енді өмір сүрді, кәдімгі ауыл болып өмір сүрдік. Өте көп адам қатысты бұл фильмге. Қазақ фильм киностудиясының мен деген мамандары бәрі қатысты. Кино операторы болып Асхат Ашраф деген ағамыз, оның төңірегінде Әнуар, тағы да басқа көптеген жігіттер ассистент болып жүгіріп жүрді. Тарихи фильмге бірнеше адам атсалысқан. Алайда қосалқы образды сомдаған кейіпкерлердің көбісі арнайы қалама қалмапты. Тіпті түсірілім тобындағылардың өзі аса қомақты қаржыға қарық болмаған. Бірақ әрқайсысы өздеріне жүктелген міндетті жоғары деңгейде атқаруға барын салыпты. Режиссер-постановщик режиссерский сценарийін жазады, сосын художник-постановщик қандай аппарат керек болады, қай жерде болады, қандай дыбыстарды жинау керек, далада, фонотекіден қандай алуға болады. Соның бәрін қағаздың бетіне түсіресің. Звукоператорская разработка үлкен мынандай қағазға сызып, пункттеріне қай кезде қайсын ету керек. Әргім өзінің сондай постановочный проектін жасайды. Соның бәрін режиссерға апарып, айтып, түсіндіріп, ол өзі тағы да дұрыс, ай, мынаны қалай ойлайсың, мынаны қалай жасайсың деп, ол ең үлкен бастығымыз ғой, негізінен ол өте жақсы, между прочим, негізінен ана административный бастықтарға біз жөнді бағынбайтынбыз. Негізінен сенің жаңғыз бастығың режиссер постановщик бітті. Оның айтқанын, оның түсіндіргенін осылай, қазір жананы да ескеру керек, мынаны сен қана басыңды шұғылдап айтып отырсың. Кинодағы дыбыстардың 99% таза жазылмайды. Сонымен бірге, қандай да бір эпизодты камераға таспалау бір дубльмен шектелмейтіні де анық. Қан мен тер фильмі де картина түсірілімі біткеннен соң арнайы студияда қайта дыбысталынған. Оның бәрі черновой запись дейді, оның бәрі. А чистовой запись тек қана атқа кісіне десең кісінемейді ол. А ол үшін қандай әдіс бар? Әдіс бар. Құлынды бие болса әсіресе. Құлынын аласын деді. И басқа көрінбейтін бір 40-50 метр жердегі сарайға тақпаясың құлыншағын. А биені микрофонның алдына қоясың.
Содан кейін арадан алыстан құлының дауысы естіліп жатады, еді арасыз деп отыр ғой. Сол кезде мынау да кісіне айтты бие. Содан кейін биені осы жерге байлап қоясың да сарайға барып құлынды бөлек жазып аласың. Ондай әдістер толып жатыр, ондай әдістер. Кезінде бір минут түгілі 3 тәулік бойы көзілмей жұмыс жасаған Қадыр Қосаев сол тұста дыбыс оператордың еңбегін түсінбейтіндер жиі кездескендігін айтады. Соның салдарынан картина таспалау барысында түрлі түсініспеушіліктер жиі орын алып тұрған. Менің мінезім жаман. Анау болмай жатқанда, мынау болмай жатқанда мен төбелеске дейін барып қалам. Мосфильмде жасадыған дыбыстандыру жұмыстарын. Дыбыс оператор күні-түні жұмыс істейді, күні-түні. Кемінде 16 сағат. А бізде еще администратор, анау замдиректор деген болады картинаның. И сонда бір ұйғыр болды, ұйғыр жігіті. Мен айтамын, мынау монтажшыларға анандай уақыт жоқ қой ол енді. Анандай ақ карандаш, пленка жазу ғой, специальный карандаш болады. Соны тауып келу керек. Дүкенде сатылып жоқ, алып келдің, өй өзің барып сатып алмайсың. Дегенде тым сонан бір бердім. Дура, ақымақ екенсің сен. Сол кезде Әзербайжан келіп қалды. Әзербайжан ой сені мен қазағы қолымнан ұстап айырып жіберді. Көбінесе администрацияда киноға қатысы жоқ адамдар болады. Ал олар киноның жұмысын түсінбейді де. Айта кетейік, қан мен тер лентасы бірнеше кинофестивальдерге қатысып жүлделі оралған. Мәселен, Ашхабадтағы байқауда ең үздік тарихи бағытта түсірілген фильм атағына ие болады. Бірақ 2 жыл түсірілген қан мен тердің тұсаукесері жетім қыздың тойында өткен. Сондай жағдай жөнді болған жоқ. Біздің бір о кездегі Мәскеуге бағынышты, олар айтпай ештеңе айта алмағанын, сол керемет не зиян келтірді бізге. Неге десеңіз, ол Қызжібектің несінде, Қызжібектің уақиғасында жақсы білінеді. А мында да солай. Бүкіл одақтық экранға қабылдану керек. А қабылдану үшін ол Мәскеуге барып Госкино Союз СССР деген болған. Біздің ең үлкен басы. Олардың рұқсатынсыз ол бүкіл одақтық экранға шықпайды бірден фильм. И сосын оларға ұнамай қалса, қабылдамай қояды. Қабылдамай қойған фильмдер полкіге қой дейді. Ондай, даже менің өзімде бірнеше фильм солай болды. Қан мен тер фильмінің тарихы туралы сөз болғанда, аталмыш картинаға дейін жарыққа шыққан роман авторына тоқталмау зерттеуімізге сын болар. Айта кетейік, 1974 жылы Әбдіжамал Нұрпейісовтің Қан мен тер трилогиясы КСРО мемлекеттік сыйлығын иелен. Қазақ әдебиетінің көрнекті өкілдерінің бірі Әбдіжәміл Кәрімұлы Нұрпейісов. Нұрпейісовтің шығармаларын біз жастайымыздан оқып өстік. Біздің ұрпақ оқып өсті. Жаңылмаса 1924 жылы 22 қазанда қазіргі Қызылорда облысының Арал ауданында өмірге келген. Сол жақта мектеп бітіргеннен кейін жас келіп, өрімдей жас әбекем Әбдіжәміл Нұрпейісов қан майданға әскерге алынады. Осы соғысқа қатысса да өзінің әскер ретінде көрсетіп, халықты қорғайтын патриот ретінде көрсетіп, бірнеше медальдар мен ордендермен наградталған. Келгеннен кейін бірден роман жазуға кіріседі ғой, әдебиетке құмар адам. Әлі жоғары білім алып үлгермесе де роман жазып өзінің өмірден көргендерін, мына Прибалтика жағасы дейді, Латвияның жерінде болған бір Курлянды деген облыс, сол туралы Курлянды деген роман жазып, кейін онысын күткен күнде жетілдірген, өзгерткен, кішкене толықтырған. Одан кейінгі шығармасы осы біз сөз еткелі отырған Қан мен тер романы. Майданнан қайтқан жас офицер Әбдіжамал Нұрпейісов туған жеріне келе салысымен қан мен тер шығармасын қолға алады. Біріншіден жазушы тарихи шындықты қозғайды. Екіншіден заманалық мағынасы бар дүниені өмірге әкелді. Қазақ елінің күн тәртібінен әлмисақтан бері түспей келе жатқан ел бірлігі мәселесін ашық жаза білді. Қан мен тер романы жарық көрісімен бірден оқырмандардың назарын жаулап алды. Өзіміз бала кезімізде осы кітап өз шағым болып шықты, алғашында бөлек-бөлек. Соны қойны қоныштарына салып оқып жүрген адамдарды көрдік. Ерекшелік не десеңіз, мынау қазақ әдебиетінде жаңа бір серпін берген, жаңа бір өмірге, мынау сол қазақ тарихындағы жауапты кезеңдерге бір басқа қырынан қараған роман болды. Мен оқырман ретінде әбекем кез келген көркемдіктің шыңына шығуға тырысатын қаламгер екенін байқадым. Көркем жазуды бірінші орынға қояды. Тілі болсын, образдарды жасалуы болсын, табиғат суреті болсын, адамның ішкі психологиялық астарлары болсын, осының бәрін ол кісі жай жадағай бере салмайды. Көркемдеп, түрлендіріп жеткізуге тырысады. Былайша айтқанда, интеллектісі ортадан жоғары оқырмандарға арналған шығармалар.
Өзінің өмірлік тәжірибесі мен талантына сүйенген қаламгер фильмнің басқасында болды ма? Режиссерге қойған талабы қандай? Осы сынды сауалдар көзі қарақты көрерменнің ойын мазалайтын анық. Ендеше бірге жауап іздеп көрелік. Экранизация жасауға қарсы болған болмағанын білмеймін, бірақ оның режиссерларына несіне өте риза болған жоқ ол. Комментарийді әзекеңнің өзі өз еркімен көп билікті ана орыс жігітіне беріп қойды ғой. Ол жігіт қазақтың өмірін, о кездегі жағдайды, қазақтың тарихын білмейтін адам. Қалай ол осы қазақтар туралы керемет шынайы жазған эпопеяны, романды қалай ол экранизация жасайды? Қалай деп ойы болуы мүмкін. Неге десеңіз, ол өте риза болған жоқ, тіпті кішкене наразы болған жоқ. Несі болды? Ол неге площадка деген көмектескен жоқ, жөнді қатынасқан жоқ. Бірақ жазушы ара тұра сьомка дайындығына келіп, актерлердің сценарийге дейін романды қаншалықты оқыған, оқымағанын тексеріп қатаң қадағалаған. Фильм түсіру кезінде әрине көптеген қызықтар болды. Әбдіжәміл ағамыз келіп, актерлермен сөйлесіп отырды. Қасым Жақыбаев Судыр Ахмет ойнаған еді. Қасеке, қалайсыз, аман? Сіз өзіңіз мына романды оқып бедіңіз деді. Қасекең өтірік айта алмайтыным, оқыған жоқ едім деді. Ал кеп ашулансын Әбдіжәміл ағам. Әзірбайжан аға қарайды, сендер оқымаған адамды қалай түсіресіңдер? Бұларың не? Мына кісі оқымапты ғой романды деп. Оған жаңа қапа болған Қасым Жақпай баған бір күні қарасам, сол күні түс қайта. Бір сайдың астына түсіп алып, деп романды оқып отыр. Сол күні оқып бітірді. Оқып бітірді де маған кеп айтады. Ой, Тұңғышбай, сонда ғой өтірік айта салсам болатын еді ғой. Оқыдым дей салса менен тексермейтін еді ғой. Әлгі адамның шынайылығы, тазалығы ғой. Қолым тимей оқыған жоқ едім шыны керек дейді. Ал сценарийді оқыдым. Ешқандай айырмашылығы жоқ, шамамен бірдей. Мына Судыр Ахметіңді мен ойнағанда әкесін танытып ойнайын бұлан былай деп, кәдімгідей ана кісіні ренжітіп алдым ау деп қапа болғаны менің есімнен кетпейді. Қанмендер фильмінің музыкасын жазған Жұбанова Ғазиза Ахметқызы, Қазақстанның және КСРО-ның халық әртісі, Қазақ СССР мемлекеттік сыйлығының лауреаты, профессор. Қазақтың қазіргі замандық музыкасының негізін қалаушы Ахмет Жұбановтың қызы. Мәскеу музыкалық училищесін, Чайковский атындағы Мәскеу мемлекеттік консерваториясын және профессор Шапуриннің композиция классын бітірген. Сондай-ақ Жұбанова өзін ұлағатты ұстаз ретінде танытқан тұлға. Мен Ғазиза Жұбанованың шығармашылығымен жақсы таныспын. Оның мақсаты әрі кәсіби сазгерлік қағидалары керемет. Мен көп жағдайда тәнті етедім. Және туындыларының барлығы өте сауатты жазылады. Бұл факт. Ол өзі шебер тудырушы, ойлаушы. Сонымен қатар заманауи бағытта да жұмыс жасай алған. Оның бүкіл музыкалық шығармасы тартымды, сұранысқа ие. Әсіресе ұлттық нақыштағы үннің иісі сезіліп тұрады. Ғазиза Жұбанова ырғақты дыбысқа да аса мән берген. Вокалды орындаудан аспапты орындауға ауысу, сезімнің көрнекілігі, тақырыптық материалдың ашықтығы, ұлттық бояу, ауқымдылық, эпикалық кеңдік және музыкалық образдардың қарама қайшылықты мінездері көрініс табады. Ғазиза Жұбанова өзінің талантын барлық жанрда танытқан шығармашылық диапазоны кең сазгер. Оның музыкасы республикадан тыс жерлерде жақсы танымал. Киноакадемияда мен кино музыка сыныбын оқығамын, ал театр академиясында театр сахнасындағы музыка бойынша білім алдым. Бір түсінгенім музыка тілі функциялары бойынша әртүрлі болып келеді. Ғазиза Жұбанова бұл ұғымды беске білді, бірақ ол өзінің жеке идеясымен туындаған туындыларын жарыққа шығарып отырды. Оның киноға жазған музыкаларының бәрі таза, табиғи, қандай да бір цитаталарды қолданбайды. Кез келген әуенін құбылтып, өзгертіп, түрлендіріп, дараландырып жібереді. Ладно, идите. Отец! Адам тағдыры шебер суреттелген қанмендер картинасындағы басты кейіпкерлер қалай таңдалып алынды? Көз көрген кейіпкерлердің айтуынша, Ақбала Гүлмира Шойбекованы көшеден тапқан, Тәңірберген рөліндегі Тұңғышбай Жаманқұловты бір ауыздан құптаған, ал Еламан рөлін сомдаған Әнуар Молдабековке біраз дау туындаған көрінеді. Бір рөлге
3-4 адам, әкі кезде 10 шақты болып кетеді. Көп адамдар Еламанның роліне Молдабекке, өй жастау, тәжірибесіз шамалы, оған қарсы адамдар болды, даже худсоветте қарсы адамдар болды. Еламанның ролін орындауға басқа адамдарын табылды, басқа адамдар болды. Атын атамай қояйын. Молдабек қалап алғанға наразы болған адамдар да болды. Сол артистердің ішінде. Өнер адамдарын, әсіресе артистердің ажығын, о жағынан талас тартыстар тіпті ол заңды деуге болады. Еламан вернулся. Еламан. Әнуар Молдабекұлы Алматы облысы Іле ауданында 1938 жылдың 20 мамырында дүниеге келген. Қазақ өнерінің аса ірі тұлғасы, көрнекті театр және кино актері 1985 жылдың 8 тамызында дүниеден озды. Жастайынан өнерге бейім болған ол әнші болуды армандайды. Дегенмен кейіннен өмір ағысы оны актерлікке алып келді. 1956 жылы консерваторияның драма бөліміне түскен. Әнуардың сахнадағы алғашқы өмірі Қарағандыдан бастау алады. Сонда жүріп өзімен бірге оқыған дарынды актриса Баян Имашеваға үйленеді. Бүгінде ұрпағынан 11 немере, 6 шөбере тараған. 2 қыз, 1 ұл сүйген Молдабеков 1976 жылы Қазақстанның халық әртісі, ал 1967 жылы мемлекеттік сыйлықтың лауреаты атанады. Айтам ғой мен, айғайласа, мынау Алатауын айғайлады, Алатау просто бірге жаңғырады. Соған қарағанда мүмкін ондай адамдар көп өмір сүрмейтін шығар. Әнуарда 47 жасында кетті ғой. Одан кейін де басқа фильмдерге түсті. Диабетпен ауырды. Оны ешкім білген жоқ театрда. Ол театрға келді дегенде біздің жастар есігінің алдынан өткенде аяқтарын жай ғана басып, ана ағама мешат етпейік дегенде болып өтетін. Ешкімді кіргізбейтін еш уақытта. Шақырмаса ешкім ұшқайыз кірмейді. Өйткені біледі Әнуарды. Қандай состоянияда отыр, қандай жағдайда, халі қалай екен. Сондықтан олар үндемей гримерларында отыра береді. Тіпті кейде қатты сөздерді айтып жіберетін сондай адамға шық кет мына сахнадан деп. Мен енді бұдан кейін ондай артисті көрген жоқпын. Әнуар Молдабеков туғаннан жалғыз, ешбір жанмен сырласпайтын тұйық адам болған. Актер сахнада немесе камерадағы ойын арқылы жан дүниесін шығара біліпті. Жанында жүргендерменен бәрімен жақсы, бәрі Әнуар Әнуар. Мынау жастардың барлығы аға-аға деп соңынан қалмайтын. Ол мен сарбаздарым ғой деп отыратын. Енді Асекең жолдасы жанында өмір бақи бірге жүрді, Асанәлі. Құман, ол өзінің бауыры сияқты болды. Әсіресе осы киноға түскенде үйге алып келетін. Әнуар Молдабеков енді актерлығы бір төбе адам ғой, адам болған ғой. Әсіресе осы фильмде өте бір екі эпизодта актерлық қабілеті өте жақсы байқалады, өзім байқаған. Фильмнің басында Қызылдар әскерін көреді, Тәңірбергенді көреді, сол кезде ретроспективалық тәсіл пайдаланылған, яғни артқа оралып өткенді есіне түсіреді. Сол кездегі оның көзқарасы бір қарағанда бір алып баратқан әрекеттер жасамайды, иә, бүгінде көбіне әрекетке ғой. Көздің ауырлығына, көздің тереңдігіне қазіргі актерлар мән бермейді. Не сол тұрғысынан алған, сол кездегі Тәңірбергенді көріп, мен сені танимын, есімде сен барсың деген сияқты монологтар оқиды ғой. Сол кездегі көрінісі және сотталып келіп, Ақбала Тәңірбергенге үйленіп алды деген кездегі дегенді естігендегі әсері. Сол жерде де әрекет жасамайды, бірақ тыныш отырып қана көзімен берген актерлық қабілеті, тереңдік, ішкі жан дүниесі, ішіндегі арпалыс, барлығы тыныш отырса да сол бір көзі айна ретінде барлық көрермендерге беріледі. Сол тұрғысынан өте жақсы алып шыққан.
Хозяин, в море лед тонкий, надо подождать. С голоду подохнете. Затравлю собаками. Пошел вон! Погубить нас хочешь? Ты гляди, у него же волчьи глаза. Мало тебе слез. Молчи, стерва. Еще одно слово, и я тебя! Есіме түсіп жатыр, тағы бір актер ретіндегі бір өзіне берілген міндетті толық атқарып шығуға деген міндетті сезінуі. Барлық Арал теңізіне түсіп кетеді ғой, барлық балықшылар. Сол кезде Әнуар Молдабеков те түседі, каскадерлардың жұмысына сенбей, сол қыстың күнгі мұзды суға өзі түскен екен. Осы бір қызықты дерек ретінде. Ал Қазақстанның халық әртісі Тұңғышбай Жаманқұлов ол кезде енді актерлік қырын шыңдап жүрген және драма театрының талантты әртістерінің бірі болыпты. Сондай ақ Тәңірберген образы оның кино әлеміндегі тырнақалды өнері. Ең қызығы, әртіске армандаған рөл оңай бұйырған. Себебі режиссер қолына сценарийді жай ұстатып қана қоймай, ішінде жанына жаққан кейіпкерді өзі таңдауын талап етіпті. Когда же будет аул? Говори, собака! Так тебе он и скажет правду. А помните, заведет он нас, всех олеем! Зарубить его, как собаку! Прекратить! 78 жылы мен 30 жаста болатынмын. Әрине, оның алдында барлық актерлар сияқты, шіркін-ай, мен де киноға түссем деп армандаған кездеріміз болды. Театрлар жұмыс істеп жүрген кезімізде де, кинода да, кейбір апырмай осыған мен түсуіме болатын еді ғой деген өкініштер болып жатқан. Жолым болмай дегендей. Қан мен тер фильмі түсіріледі деген дақпырт шықты. Бірақ әрине мен енді үміттенгем жоқ. Өйткені алдында 5-6 осындай кино түсіруші мамандар мені шақырып, сол фотопробаға түсіреді, содан ары қарай әңгіме жүрмей қалады. Оның себебін кейінірек білдік енді, мен мынау антропологиялық бет-әлпетім кішкене мынау шығыс халықтарына көбірек ұқсайды, өзбектерге. Өзім мынау оңтүстік Қазақстанның адамы болғаннан кейін кішкене соған жақындаумын енді. Қазақ киносында да, театрларда да қазақ деген ұлттың мынау бет-әлпеті, тұрпаты кішкене ескіше ұғымда болған. Талтақтау, жаңа көзі бітек, сондай бір жағдай болған кеңестің кезінде. Сондай стереотиптен арылмаған кезіміз болатын, сондықтан мен онша үмітімді жаққам жоқ, шыны керек. Болмайтын шығар деген оймен жүрген. Бірақ Тәңірберген рөліне таласқандар да табылған. Бұл актердің көңіліне кішкене күдік тудырып, біраз уақыт қобалжуына себеп болыпты. Ол рөлге Асанәлі Әшімов ағамыз да үміткер екен. Әнуар Молдабеков ағамыз да үміт көрекен. Оның кейін біраз киноға түсіп, әйгіленіп қалған Жамбыл Құдайберген деген актерымыз, азамат жігіт досым еді. Сол кісі де осы Тәңірбергенге үміткер болыпты. Қырғыз актері Сүйменқұл Шоқмаров та осы рөлге үміткер болыпты Тәңірбергенге. Сонан соң анда-санда киноға түсіп жүрген бір жазушы кісі бар еді, Сәтімжан Сәмбаев деген. Ол кісін де осыған түсірмек шуба байқау жасап жатқан көрінеді. Шамамда сол 7-8 адам болып шықтық бір рөлге. Развяжите ему руки. Хитрая лиса! Хитрая лиса! Если ты не прикончишь меня в этот раз, в другой, я спущу с тебя шкуру! Күндердің күнінде Әуезов театрында Райымбек Сейтметов ағамыздың актерлік курс жүргізетін студияда. Сол кісі кейде маған тапсырып кететін, өзі бір шетке командировка кетсе, сен сабақ жүргізе берші деп. Сен сабақ жүргізіп атқанымда Әнуар Молдабеков ағам жан сабаққа кіріп келді маған. Жүрегі жарылардай қуанған, өзі адуын актер еді ғой үлкен. Ой, бауырым, құтты болсын, өттік, екеуміз өттік, екеуміз өттік дейді. Мен онша түсіне берем, өткені қалай, нені айтып тұр? Не болдығы десем, өй, қан мен терге өттік, мен Елеман, сен Тәңірберген деп қатты құшақтап, соншама балаша қуанғанын өмір есімнен кетпейді. Мен жаңадан бастап жүрген актермін. Ол кісі оның алдында талай киноға түскен,
Сондағы ол кісінің қуанышы өз үшін ғана емес, мен үшін екенін кейін-кейін түсіндім ғой. Яғни енді менің өнердегі бағым, кинодағы бағым ашылатын болды дегендей. Сол күні Әнуар Молдабеков ағамыз екеуміз Әнуар ағаның үйіне барып шай іштік, баян жеңгеміздің ептеп-шептеп виносын іштік, қуандық ол кезде. Қуанғанда бірден вино ішетін біз. Түптің түбінде мемлекеттік сыйлықтың иегері Жаманқұлов сыннан сүрінбей өтіп, жүз жүйрік ішінен суырылып шығады. Алайда актердің сыртқы келбеті, түр-тұрпаты түсірілім тобындағылардың ойынан онша қатты шықпаса керек. Сол себепті кейіпкерімізді біраз әуреге салған. Көбірек түсіре бастады. Гримді іздеді. Менің ол кезде қасым кішкене қалыңдау еді. Соны гримерларға айтып, тергізіп кішкене қасымды қазақ халық ұқсатыңқырап, содан кейін сақал жапсырып, кішкене икемдей бастады. Сонда да әлі онша сенім болған жоқ. Мен өзі жұлдызым таразы, бүйтіп отырамын ойланып, не болар екен деп. Өйткені андай мықты-мықты актерлар, Сүймен Құлшоқ-Моров, Әнуар Молдабеков тұрғанда, оның үстіне жаңа Сәтімжан Сәмбаев деген жігіт те біраз киноға түскен. Бұл менің алғашқы үлкен рөлдерімнің бірі болатын. Алдында Орал от құшағында деген фильмге эпизодқа түскен болды. Одан кейін онша жолым болмай жүрген. Осылайша кейіпкерлер құрамы іріктеліп, көктемге қарай түсірілім күні белгіленеді. Әртістердің ендігі бар уайымы роман мен режиссер үдесінен шығу. Әрине толқыныс болды. Қорықтым шыны керек. Бола ма, қалай болады деп. Романды қайта оқып, сценарийді қайтадан оқып, содан соң сол кезеңге деген көзқарасым азаматтық, адамдық, суреткерлік. Соның бәрі қандай ойда болады, қандай деңгейде шығады деген үлкен толқыныс болғаны рас. Қиын жағдайлары менің әрине жүрегімді көп ауыртты. Мен Тәңірбергенге ғашық болдым. Қатты ғашық болдым және ол кісіні сыйладым. Дайындық кезін тебірене еске алған Тұңғышбай Жаманқұлов тарихи романдарды жиі оқып, өткен шежіремізде болған аңыз адамдар жайлы атап айтқанда сөз саптағанда түбін сүріп, бір ауыз сөзбен халықты аузына қаратқан хан сұлтан билердің өміріне, ерлігіне, кемеңгерлігіне біраз үңілгендігін айтады. Басты себеп Тәңірбергеннің тұлғасын толыққанда ашу. Жағымсыз кейіпкер емес, бір трагедиялық, өз заманында тумаған, мына заманның ағымына, дауылына тап болып өтіп кеткен асыл азамат деп қарайтындай жағдай естіліп жатты көрермендерден, есті көрермендерден, ақылды көрермендерден. Соған қарағанда мен ойлаймын, бұл Тәңірберген рөлім менің актерлық ең үлкен жұмыстарының бірі және мені актер ретінде бүкіл елге жариялаған рөлім. Осыдан кейін барып менің театрдағы жолым ашыла бастады. Осы рөлден кейін мен театрда үлкен-үлкен рөлдер ала бастадым. Сүйекті, пәлсапалық, ойлы атап айтуым керек және бұл Тәңірберген рөлінде мен мәңгі бақи қарыздармын. Өйткені Тәңірбергенді ойнамасам мен театрда Абылай ханды ойнай алмас едім. Актерлердің сомдаған рөлдері олардың өмірдегі азамат ретінде тұлғалануына бірден бір әсер етіп жатады. Және бұл жай сөз емес. Екі жыл таспаланған қан мен тер картинасы актерлердің тағдырын түбегейлі өзгерткен деседі. Тәңірбергеннен кейін мен уайымшыл болып кеттім. Неге біздің тарихымыз осылай болған? Неге біздің тарихымызды шынайы айтылмайды? Неге бай мен манаптар, сұлтандар, хандар айтылмайды? Неге оларды ақымақып көрсетуіміз керек? Яғни мен өзім азамат ретінде, суреткер ретінде елім жайлы, ұлтымның тарихы жайлы, аруақтар, азаматтар, хан сұлтандарымыз жайлы, билеріміз жайлы көбірек ойланатын болдым. Және оларға менің ерекше ықыласым пайда болды. Яғни бұл рөлдер мені азамат ретінде тәрбиеледі деп толыққанда айта аламын. Патша көңілді режиссерлер актерлерді театр сахнасынан немесе кино кухнясынан емес, көшеден, даладан, өмірден де тауып жатады. Әйтсе де Тұңғышбай Жаманқұлов өз ісінің мамандары болғаны әлдеқайда жақсы дейді. Мәселен, фильмдегі басты актриса Ақбаланы сомдаған Гүлмира Шойбекова кәсіби актриса емес, заңгер мамандығын тәмамдаған. Режиссер Мамбетов пен Мастюгин Шойбекованы ұзақ іздепті. Фильмде енді басты героиня Ақбала. Бұл Әбдіжәміл ағамның өте бір махаббатпен жазған романы болғандықтан Ақбалаға дегенде ол кісінің көзқарастары, суреткерлік ұстанымы ерекше болғандығы белгілі. Сондықтан да Ақбаланы іздеуде біздің әзекең мен
Юрий Матвеевич Мастюгин көп қиналдау дейм. Таба алмады көпке дейін. Біраз актрисаларды іздеді, Қырғызстаннан да шақырды. Солардың көбі екеуінің көкейіне дәл келмей қойды. Меніңше Әбдіжамал аға да араластау деймін. Білмеймін қандай жағдай болған. Осы Гүлмира Шайбекова деген қыз түсетін болып деп естідік. Ол актер жағынан мықты болған жоқ. Ол көшеден алған қыз ғой, көшенің сөзін шындай керек. Бет әлпеті әдемі болуы мүмкін, сұлу болуы мүмкін, бірақ көзі жанып тұрмаса, көзі ойнап тұрмаса, ол неше жерден камераны былай қой, олай қой, қалай көгезде алып камераны айналдырып көресіңдер ана. Комментарияда ондай жағдайлар бар. Ақбала қиналған кездерде камераны айналдыра бастайды. Ол не пайда ол? Камераны неше рет айналдырсаң да бәрі оның көзі жанбайды ғой. Мен білемін, мен де көптеген сахналар болды ғой бірге. Сонда осы әзекеңде, ана Мастюгинде көбірек сол қызға мән беріп қатты жұмыс істеді. Өйткені актриса емес қой. Актриса болмағаннан кейін көп нәрсені қатыра салам, үйте салам, бүйте салам деген бекершілік. Ол қызда тырысып бақты, қатты тырысты. Рөлі жақсы болып шықса екен деп мен ойланғаным рас. Өйткені қалай мен өзімді ғана ойлауым керек. Менің партнерім да менің ойыма сай, ойбай Тәңір берген ғашық болып құлап түскен қызы осы ма деп айтпайтындай жағдайға жетуіміз керек қой. Ты счастлив? Да, я счастлив. У меня есть сын. Он будет прекрасным джигитом. Бағына тап болған фильмдегі рөлін абыройлы ойнап шыққан Гүлмира Шойбекова актрисалық мансабын әрі қарай жалғастырған жоқ. Өкініш көрей, кейін актриса болмай кетті. Не себеп екенін білмеймін әрине. Бірақ актерлық деген өнердің, актерлық деген әлемнің оңай дүние емес екенін сезіп кетті ау дейді. Өйткені бұл жай ғана түрменен бой, қиғаш қас, қияқ мұрт қана керек емес. Киім киіп ап, кірпік жапсыра сап, шыға салатын жағдай емес. Бұл жерде жан дүниенің сұлулығы, оның тереңдігі, ойлылық, актерлық, жаңағы жүйріктік сияқты көремет адами қасиеттердің бәрі экранның алдында сасқалақтамай шынайы жеткізудің үлкен жауапкершілік жататынын түсінді ғой деп ойлаймын. Ол қызды мен одан кейін көптен көрген емеспін. Енді премьераларда бірге жүріп қуанып жүрдік. Одан кейін кездесе алмай қалдым. Өкініш көрі әлі де кездескем жоқ. Қайда жүр екен? Аман жүрсе екен деген менде ағалық ниетім бар. Шығармадағы біраз кейіпкерлер жарқырап көрінбесе де, фильмде типтік деңгейде көтеріле білген. Бұл образдар сценарий көркемдігін арттырып, оқиғаның дамуына едәуір өзіндік септіктерін тигізген анық. Түсірілімнен тыс актерлер мен шығармашылық ұжым домбырамен күй шертіп, ән салғанды жиі әдетке айналдырған. Басқа эпизодтар түсіріліп жатқан кезде біз бостау жүреміз. Соны жаңағы киіз үйде отырып, өзіміз бізбен бірге қатар жастар, бәріміз әңгіме дүкен құрамыз, домбырамен ән айтамыз. Кішкентайымнан демейін бір әнге ғашық болғаным хақ енді. Алғаш сол 4-ші класс бекін, 5-ші класс дейді, ол кезде сыныпты қазір. Сонда алғаш рет мектебімізде жаңа жыл болып, елканы алғаш көріп, аяз ата деген сұмдықты алғаш көріп, ауылдың мектебі ғой. Кәдімгі елка құрып қойыпты, соның кейін жаңағы аяз атамыз кім өлең айтады, кім өлең айтады дейтін қазіргі бала бақшадағы сияқты, сол кезде алғаш естіп. Соның кейін жаңағы мен айтайын деп шығыппын. Сөйтіп сонда алғаш рет елканың түбінде тұрып, ән айтқаным есімнен кетпейді. Ол кездегі әннің түрі мынау еді. Ақ көгершің, көгершің, қолғанат құс сен едің, бар кезіп қайт ел үшін, кең дүниенің көлемін деген өлең әнді айтқаным бар. Шешем бір домбыра сатып әперіп, 6 сом болды, 6-ақ сом домбыра. Соны тыңқылдатып жүріп, өзім үйрендім. Көбіне атам менің Жаманқұл деген кісі термеші кісі еді, ертегішіл кісі еді, жырды көп айтатын, өзі айтпаса да жырлайтын. Сол кісінің айтқан әңгімелерімен қосып, қазақтың ескі жырларынан, ақындардың жырларын домбыраға қосып ыңылдайтын болдым. Жаңа-жаңа әндер айтатын болдым, сөйтіп кішкене ән айтып жасырынып айтатын. Ең қызығы кинодағы Тәңірбергеннің домбырамен Қадыр Мырзалидің сөзіне жазылған балама атты әнді шырқайтын сахнасы сценарийге тосынан қосылған көрінеді. Балам,
Алайда «Қан мен тер» фильміне қатысты сіз білмейтін жайттер мұнымен шектелмейді. Тәңірбергеннің, Тұңғышбай Жаманқұловтың фильм барысында аты ауырып қалады түсірілім барысында. Сол атқа жаны ашып, Тұңғышбайға жаңағы түнімен құлағын үрлеп жылытқан дейді атты. Және бір сәтте Тұңғышбайға бір талықсып ұйықтап кеткенде аттың бір киелілігі, қасиеттілігі ат тұрып кетіп қалған екен, өзінің туған жағына қарай, бірақ ертесі күні тауып алған екен, ол жаңағы атты алып келген туған жеріне жетпепті, жолда өліп қалған екен ат. Ауылды ақ әскерлердің таптайтын кезі үлкен бір баталь үлкен сахналарда қайта-қайта түсірдік те, өйткені адам көп болғанның бірдеңе болып қалады, бірнеше бір жей болмай қалады. Қайта-қайта түсірдік, сон қайта-қайта әлгі атпен шабам, қайта-қайта шабам. Сөйтсем ол әлгі атты түнімінде біздің атшылар да бір жерге мініп барған ба, суытпай, кішкене шаршаған екен, қайта-қайта шауып-шауып, сол күн атым таңертең тұра алмай өліп қапты. То есть орыстар айтады ғой, не болды, загнали дейді ғой, сол сияқты. Сөйтсек сол жылқыны біз кішкене қатты неғып жіберіп, біз демалдырмай. Қайтыс болып кетті, жаман болдым, барсам құлап жатыр ат қораға барсам. Тіпті қиналдым, досым болып қалған деген нәрсе ғой. Одан кейін ол енді ертеңмен қандай атпен шабам деген ұғымнан емес. Менің жазығым болды ма, неге бұлай болды деген сияқты қазақтың атқа деген ықыласы да менде бар. Күнде мініп жүрген атымның осындай жағдайға түскенін әрине қатты қапа болдым, қатты күйзелдім, жылағандай болғаным рас енді. Все кончено. Киногруппаның бәрі қиналды, ойпырмай, не болып қалды, не болып қалды. Маған қарап, мен аздырып жүргендей, мен соны, енді менде мүмкін қатты шауып жүрген шығарым, бірақ жұмыс солай болды енді. Себебін біле алмадым енді, әйтпесе жылқы жарықтық шыдамды ғой, көп нәрсеге шыдайды. Өкінішпенен енді соны арулап көмдік ол атты. Сосын кейін басқа аттар іздеп таба алмай, ол атым кішке төмендеу болып, мен жаңағы режиссерлерге айтам, мынау анаған ұқсамайды ғой, ой, оны общий планда көрінбейді, бол шап деп. Шаба бер дейді жаңа, түрі ұқсаса болды ғой, халық көріп қояды ғой, турасын тапсаңдар десем жаңа, қой енді болды шаба бер. Бірақ халық шында байқамайды екен, көбіне екі-үш атпен шап, мана біреу онша шаба алмады, одан кейін қолданды, тәпелтек болды ма, сол сияқты болып аттарды ауыстырған кезіміз болды. Актер үшін басты қасиет шыншылдық, тазалық. Мұндай асыл қасиеттер кеңес әртістерінің бойында жиі дабылса керек. Тұңғышбай ағамыз сұхбат барысында осы сөзімізді растайтын қызықты оқиғасымен бөлісті. Елема мен Райдың жаңағы бораннан құтқарып, мақшы боп жылқыны әрі бері қайыра алмай, азанда қазан жаныққан сахналары шынайы болды ол жерлерде. Бәріміз оны көріп тұрдық, оның үстіне түннің ішінде жаңбыр жауғызып, ол жаңбыр болмай қалады ол кезде. Ол үшін әдейі анау өрт сөндіруші салып үлкен шлангыменен жаңбыр жауғызады үстімізден. Болмаса мен соңғы қапа болып өмірден түңіліп өлетін сахнам бар, бәрінен құрып тура осы қапшағайдың ар жағында бір өңшең бір құм далада түсірді әдейі. Сол жел тұрғандағы құмның сұйырып құммен бірге бұл өзі бұл өмірден бұл кезеңнен құммен бірге желмен бірге жоқ болып кететін Тәңірберген болып түсіретін сахнаға арнайы Андыва деген самолет әкеп қойып сол самолетпен құмды суырды. Құм тура бетіме қарай ұрып тұрғанда сондағы сөздерімді айтып тұрдым. Аузым, мұрным, құлақ құрым бәрі құмға толды. Ол кезде мен ол маған зиян болады ау, осыны ауырып қалам ау, бір бәле болар ма екен деген ой болған жоқ, тек жаңағы сахна ғана ойда тұрды. Осындай осындай қазағымның тұлғалары замананың желіменен, замананың дауылыменен, суырған құмның несіменен өтті де кетті деген үлкен пәлсапалық суреткерлік ожданменен соны түсіруі ойда болды. Әрине одан кейін біраз көпке дейін құлағымды, мұрнымды, аузымды құмнан тазалап жүрдім дегенмен де ол өлді естен кетпейтін сахналар болды, естен кетпейтін жұмыстар болды. Прежде не знал, что смерть не страшна, совсем не страшна. Не страшна.
1952 жылдан бастап кино саласында қызмет етіп келе жатқан Қадыр Қосаев, кадр сыртындағы мамандардың дүккен терлері көп көріне бермейді дейді. Ал Тұңғышбай Жаманқұлов «Қан мен тер» фильмі көп насихатталмайтынын алға тартады. Өкінішке орай, қазір енді сол қазақтың киноларының тарихын айтып жүрген тарихшылар, кино зерттеушілер осы «Қан мен тер» фильміне тоқталуға келгенде сараңдау екені мені жанымды ауыртады. Көбіне көп айтыла бермейді. Сөзі мықты, өзі өтімді адамдардың түскен киноларын көбіне көрсете береді. Бұл енді нағыз заманауи пәлсапалық, кейде тіпті әлеуметтік жағдайларды көтере алатын қазақтың тарихының бір бетін суреткерлік қолмен жасап берген туындылардың бірі болады. Бұл фильм әділетсіздікпенен көп аталынбай жүр деп есептеймін. Бұл біздің өміріміздің бір бөлшегі. Оны біз санамыздан сызыптауға хақымыз жоқ. Расында жанашыры болмай қалтарыса қалып бара жатқан фильм кезінде қазақ фильмінің атағын асқақтатқан кино. Сонымен бірге кеңестік идеология дүрілдеп тұрған кезде өзекті тақырыпты көтере білген шежірелі лента. Кеңестік идеология дүрілдеп тұрған кезде алғаш рет қазақтың зиялы азаматтары ретінде жалпы революция қазаққа не әкелді? Мынау кеңес үкіметінің қазаққа қандай пайдасы болды? Жалпы осы революция сол кездегі қазаққа керек пе еді? Мынау кең жазира сайын далаға революцияның не керегі бар еді деген сияқты көкей көсті үлкен пәлсапалық сұрақтарға жауап берген фильмдердің бірі болды. Бір білетініміз көрнекті жазушы Әбдіжамал Нұрпейісов қағазға түсіріп шебер суреткер Әзірбайжан Мамбетов таспалаған «Қан мен тер» трилогиясы және фильмі уақыт өзгергенімен заманалық зәрулігі өзгермейтін туынды. Және «Қан мен тер» қазақ киносының алтын қорына енетін бірден бір шоқтығы биік картина.